Барлықтарыңызға сәлем. Бүгінгі видеода атақты болған Милка десертінің рецептімен бөлісемін. Сондай ерекше дәмі нәзік, көптің жүрегін жаулаған десерттердің бірі десе де болады. Алдымен бисквитін дайындаймыз. Шымыртқаға қантты салып, қантымыз толық еріп, массамыз 2 есе, 3 есе ұлғайғанша көпіртеміз. Үстіне жылы сүт тағыямыз, сұйық май, және какао 10 разрыхитель 3-еуін бірге салып, миксердің ең төменгі жылдамдығында миксерлейміз. Осыны формамызға құямыз, қатты қалың емес, шайын қырап пісіреміз. 1,5-2 сантиметр қалыңдықта жетеді. Осыны алдын ала ысытылған 175 градуста, мен 15 минутта пісірдім ровно. Бисквитіміз пісті, енді бұл суылғаннан кейін, толық суы керек, суылғаннан кейін барып, осыны қолымызбен майдалап бөлеміз бәрін. Майдалаймыз. Енді кремін дайындауға кірсеміз. Ол үшін сүтімізге 2 жылтоқты саламыз. Сүтіне қантты саламыз. Крахмалды саламыз. Барлығы біріккенше араластырып, отқа қоямыз. Орташа отқа қойып, массамыз толық қою болғанша тоқтамай араластырып тұрамыз. Міне заварной кремі толық қоюланды. Осылай қою болған кезде оттан аламыз. Осыны басқа бір ыдысқа салып қою керек. Үстін пищевая фольгамен жаңаға массамызға тигізіп жабамыз, өйткені арасында ауа қалмау керек. Толық суығаннан кейін ол осылай қою болады. Енді осыны жаңаға венчиктің көмегімен осылай бір келкі болған шарластыру керек. Ешқандай комочек қалмау керек арасында. Енді суық холодильниктен алған сливкиді миксерлейміз. Енді екеуін біріктіреміз. Бұны басқаша пломбир кремі деп те атайды. Дәмі сондай бір балмұздаққа ұқсайтын өте нежный крем. Бұл трайфлдың кремін басқа да творожный сыр, маскарпоне мен де жасасаңыздар болады. Бірақ именно Милка десерт үшін осы крем басқаша бір ерекше дәм береді. Енді осына дайын болған кремді кондитерский мешокқа салып алған ыңғайлы. Креміміз дайын болды. Енді бағанағы бисквиттерімізді трайфлдың ыдыстарына салып шығамыз. Бисквиттерді салғаннан кейін кішкене қолмен басып-басып жіберген дұрыс. Мен одан бөлек тағы да 4 стаканға салдым. Енді осының бетіне банан және басқа да любой ягоды қойсаңыздар болады. Мен замороженный малина салдым. Енді үстін толықтай креммен жауып шығамыз. Осы кремді қасықтың көмегімен барлық жеріне былай тегістеп жауып алған жөн. Енді осыны холодильникке жарты сағат, бір сағатқа креміміз кішкене қатқанша қоямыз. Енді оған дейін үстіндегі ганашын дайындаймыз. Водяной банияда шоколадты ерітіп аламыз. Осының үстіне жылы сүтімізді құямыз. Екеуін араластырамыз.
Канашымыз дайын болды. Оған дейін біздің жаңағы трайфлдарымыздың кремі де кішкене формасын ұстады. Канашты мен жылыдай құя беремін. Өткен сұйық кезінде құйым керек. Болмаса жаңа ганаш қойланып қалады. Енді осыны ганашымызды видеода көрсетілгенде осылай жан жағына былай қисайтып келтіру арқылы жаңа ганашты жаямыз толық. Трайфлдарымыз дайын болды. Енді осыны 5-10 минут холодильникке қойып алған дұрыс. Ганашымыз кішкене қоюлансын. Содан кейін барып безендіруге кіріскен дұрыс. Десертімізді безендіріп болғаннан кейін холодильникке 1-2 сағатқа қойып алсаңыздар, жаңағы бисквит, крем, шоколад шүйі бір-бірінің кішін сыңып, дәмі одан да күшті, прям вау дейтін десерт болады. Жасап көріңіздер қыздар, міндетті түрде ұнайтынына сенімдімін. Ұнаса лайк басып, комментарий жазып, каналына тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.